Электронды қызмет – уақыт талабы. Цифрландырылған ақпараттық орталық кітапхананың электрондық қызметтерін жетілдіру жұмыстарын атқарады. Осы орайда кітапхана жұмысының түрлене түсуіне атсалысып, талпынып келеміз. Бүгінде облыстық кітапхана түрлі жобалармен жұмыс жасап, кітапхана оқырмандарына қызмет көрсетуде. Мәселен, қасиетін жоймаған құнды кітаптарды цифрландыру жобасы. Қазақстан Республикасы Ұлттық кітапханасымен де электронды байланыс орнатылған. Электронды залға келген оқырмандарға Қазақстан ұлттық электронды кітапханасынан электронды кітаптарды оқи алады. Орталықта кітапхана сайты, блогына технологиялық қолдау көрсетіп, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok және тағы да басқа жаңа ақпараттармен толықтыру жұмыстары, сонымен қатар графикалық редакторлы бағдарламалар арқылы мәдени іс-шараларға түрлі бейне сюжеттер мен слайдтар, постер, дизайнерлік сәндеу жұмыстары атқарылады. Құрметті оқырман, сіздерді цифрландырылған ақпараттық орталыққа шақырамыз.